Армыстар құрметті көрермен қауым, эфирде ашығын айтайық хабары. Бүгінгі бағдарламамызда облыстық кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соттың жұмыс туралы болмақ. Біздің студиямыздың қонағы облыстық кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соттың төрайымы Дариға Оспанова. Дариға Қазбекқызы, біздің студиямызға қош келдіңіз. Наурыз мерекесі, оның ішіндегі бүгінгі көрісу күні құтты болсын. Рахмет. Расында да дәстүрлі мереке Қазақстан Республикасында биылғы жыл ол етене кең өрбігеніне мен де өте қуаныштымын. Осы мемлекеттің азаматы ретінде амал күні бізге де құтты болсын. Біздің кездесуіміз өткен жыл болған, биылғыдықта амандықпен жүздескеніме мен де қуаныштымын. Рахмет. Енді бүгінгі біздің тақырыбымыз алимент, одан кейін жасы кәмелетке толмаған жасөспірімдердің несі ғой, иә, ата ананың міндеті дегеніміз не? Осы заң оның түсінігін бекітті ме? Осыдан бастайықшы әңгімемізді. Жалпы айтатын болсақ, Қазақстан Республикасы неке және ерлі зайыптылық кодексінің 68-ші бабына сай ата ананың міндеттері заңмен нақты түрде бекітілген. Айтатын болсақ, кәмелет жасына толмаған баласына қатысты ата ана тәрбие беруге, оны асырап бағуға, мемлекетпен қамтамасыз етілген орта білімді беруге, денсаулығын сақтауға міндетті және ол үшін екі ата-анада тең дәрежеде заң алдында жауапты болып табылады. Сәйкесінше сіздің сұрағыңызға дәл солайынша жауабым, иә, заң тұрғысында жауапкершілік түрі бекітілген және міндеттері нақтыланған. Енді алимент өндіруге кім құқылы? Жалпы осы алимент туралы айтып өтіңізші. Алимент дегеніміз не өзі? Алимент дегеніміз материалдық құқықтық нормаларға сәйкес бұл ақша немесе материалдық құндылық есебіне қарастырылады. Бұл жерде алиментті өндіріп алушы және алимент бойынша борышкер деп белгіленеді. Яғни сәйкесінше алиментті бір тұлға өндіріп алуға, екіншісі бұл соманы немесе материалдық қаражатты өндіріп беруге міндетін алимент деп атауға болады. Енді кімдер құқылы екенін жаңа айтып өттіңіз ғой, алимент өндіру туралы шешім шығару жолы, түрлері және негізі қандай? Алиментті өндіріп алу құқығы баланы асырап бағуды жүргізетін тұлға жүзеге асыруға құқылы. Яғни бұл жерде асыраушының міндеті баланың толық қанды жетілуіне, білім алуына, денсаулығын сақтауға және өзге мүддесіне жұмсалатын қаражатты екінші ата-анадан өндіріп алуды заң нормаларына сай заңды өкіл деп айтамыз. Бұл ата-анасы, қамқоршысы немесе қорғаншысы жүзеге асыра алады. Алиментті өндірудің бірнеше сотта тәртібі бар. Біріншісі ол сот бұйрығы арқылы, яғни бұл оңтайлы, жеңіл түрі деп айталамыз. Бұл жерде заң нормасы нақты алиментті өндіру заң нормасымен бекітілгендіктен бұны даусыз жағдай деп қарастырып, алиментті өндіріп алушы сотқа арызданған күннен бастап 3 жұмыс күні ішінде сот актісін шығарып, алимент өндіруді бекітеді. Егер өзіне қатысты алиментті өндіріп алушыды бекіткен адам, яғни борышкер, бұл сот бұйрығымен келіспейтін болса, 10 жұмыс күнінің ішінде сот бұйрығының күшін жою туралы сотқа арыздана алады. Сот бұйрығының күші жойылған жағдайда алиментті өндіріп алушы өз мүддесін қорғау және кәмелет жасына толмаған баланың заңды құқықтарын сақталуын қамтамасыз ету мақсатында талап қою арқылы сотқа қайта жүгіне алады. Сотқа талап қою іс жүргізуінің мерзімдері бірінші бұйрық арқылы іс жүргізуге қарағанда ауқымдырақ. Бірақ сот заңды шешімі заңды күшіне енген күннен бастап емес, орындалуының ерекшеліктері де белгіленген. Алимент өндіру қай уақыттан бастап және қай кезеңге дейін жүргізіледі? Бізде бұл жағдай әлеуметтік жағынан қамқорлықты қажет ететін тұлғалардың тобына жатқызылған балаларға қатысты деп есептесек, алиментті өндіріп алу Қазақстан Республикасы Азаматтық процессуалдық кодексінің 164-ші бабына сәйкес сотқа арызданған күннен бастап өндіріліп алынады. Және осы кодекстің
243-ші бабына сәйкес алиментті өндіріп алу туралы сот шешімдері дереу орындалуға жатады. Яғни сот шешімінің заңды күшіне енуін қажет етпей дереу орындалады. Алимент міндеттерін орындауды кім жүргізеді? Алимент өндіру бойынша іс жүргізу сотта аяқталғаннан кейін ол сол күннен кешіктірілмей жауапкердің тұрғылықты мекен жайы бойынша немесе оның тіркелген мекен жайы бойынша сот орындаушыларының палатасына жолданады. Сол жерде сот орындаушысы келіп түскен құжаттардың атқару парағының заңдылығын тексеріп, сол күннен кешіктірмей атқару өндірісін қозғап, алимент өндіріп алу жөніндегі мәселені жүргізеді. Енді алимент міндеттерін орындамау үшін жауапкершілік көзделген бе жалпы? Сіз дұрыс айтасыз. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінде алиментті өндіріп алу бойынша міндеттерін жеткілікті дәрежеде орындамаған ата-ананың бірі немесе екеуі де жауапкершілікке тартылу мәселесі қарастырылған. Сәйкесінше Қазақстан Республикасы некелі зайыптылық туралы кодексінің 139-ші бабына сәйкес алименттің өндірудің мөлшерлері анықталған. Осылайша бір балаға борышкердің тапқан табысы мен жалақысының 1/4 мөлшері, екі балаға қатысты дәл осы мөлшердің ауқымы 1/3 мөлшерінде анықталған. Отбасында 3 және одан көп баласы бар өндіріп алушының бұл соммасы борышкердің жалақысы мен тапқан табысының жартысынан аспайды. Сәйкесінше бізде алиментті өндіріп алу тек қана осы бөліктерде ғана емес, сонымен қатар заң алиментті нақты қаржы ауқымында айлық есептік көрсеткіш көлемінде еселеніп, болмаса нақты сома көлемінде де алиментті өндіруді қарастырған. Сәйкесінше алиментті өндіру бойынша жауапкершілік туралы айтатын болсақ, бұл жерде осы сот актісімен бекітілген бөліктерді 1/4, 1/3 немесе 1/2 бөлігінде болмаса нақты қаражат көлеміндегі аймамай төленетін берешекті орындамаған борышкер жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Бұл жерде жауапкершілікке тартудың өзінің бір бөлігі бар. Жұмыс істеуге, яғни қызмет атқаруға, табыс табуға денсаулық жағдайы бар тұлға ата-анасы. Ол ата-ана құқығынан айырылған немесе айырмағанына қарамастан осы міндеттерді жаңа сізге айтып өткендей 68-ші баптың кодексінде бекітілген нормаларға сай міндеттерді орындауда көрсетілген. Сәйкесінше осы еңбекке жарамды ата-ана баланы асырауға қатысты міндеттерін орындаудан 3 айдан аса жалтырған жағдайда қылмыстық жауапкершілік көзделген. Егер ол жұмысқа жарамсыз болса? Жұмысқа жарамсыздық жағдайы ол өзгеше. Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес жұмысқа жарамсыз мүгедектігі бар тұлғалар болмаса, мемлекет тарапынан қандай да бір ақы алатын тұлғалардың да алынатын ақысының сомасынан осы мөлшердегі тапқан табысы есебінен алимент берешектері өндіріледі. Енді Ақмола облысы бойынша мұндай істер көп қарала ма? Егер біз жалпы айтатын болса, Қазақстан Республикасының аумағында бұл норманың, яғни жауапкершілікке тарту мәселесі етене мемлекет басшысымен қолға алынған. Сізде бізде білеміз, белгілі бір жыл балалардың құқықтарын қорғау деп бекітілген сол уақыттан бастап бұл санаттағы істердің саны едәуір өсті. Бүгінгі күні Қазақстан Республикасының аумағында барлығы 309667-ге жуық атқару өндірістер бар алимент өндіру бойынша. Және 2023 жылдың өзінде 278 іске қылмыстық іс қозғалған осы алимент өндіру бойынша. Және тағайындалған жазалардың түрлеріне қарай 4 адамға қатысты бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. 2 адам шартты түрде соттылығын алып, 196 адам жазасы ретінде қоғамдық жұмысқа тарту және бас бостандығынан шектеу жазаларын алған. Осы ретте жалпы Ақмола облысы бойынша да айтатын болсақ,
2023 жылы Ақмола облыстық сотының кәмелетке толмағандардың істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының қарауына келіп түскен қылмыстық істердің 39.4% дәл осы бап бойынша қарастырылған және яғни Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 139 бабы бойынша қаралған. Келіп түскен істердің басым дерлігі қылмыстық қудалау органымен келісімге келу, яғни тағайындалатын жаза түрін айқындаумен бекітілген. Және биылғы жылдың өзінде 2 айдың қорытындысы бойынша біздің сотқа келіп түскен істердің 45.4% осы санаттағы істер құрайды. Осының негізінде айтатын болсақ, іздеуде жүрген ата-аналардың саны 1400-ге жуық. Оның 22% әйел адамдар болса, қалғандары ер адамдар болып келеді. Сәйкесінше, егер біз жалпы 309 мың атқару өндірістері бар екенін есептесек, оның ішінде 2,5 мыңға жуығы іздеуде болса, яғни осы өндірістердің орындалмауының пайызы 20%-дан аса екенін көріп отырмыз. Осы 20%-дың 40%-ға жуығы сотқа дейін жетіп, қылмыстық жауапкершіліктің тартылуымен өз шешімін тапқан. Сонда жаңағы алиментті төлемей, жаңағы балалардың алдындағы міндетті өтемей жүрген ата-аналар сонда қалай қашып жүр ма? Олардың мекен жайы белгісіз ба әлде? Іздеуде жарияланған адамдар бар. Жаңа сізге айтып өттім. Барлығы біршама 2,5 мыңға жуық адам, оның 427-сі әйел адам болса, қалғаны ер кісілер. Яғни Қазақстан Республикасының аумағында сіздерге мәлім болғандағыдай тек қана уақытша тіркеуде қарастырылған мерзімді осы тіркеу орындарын ауыстырады, болмаса берешектің өсуіне негіз болып табылатын сол қашу. Өзінің ата-аналық міндеттеріне немқұрайлы қарауы. Жұмыссыз жүрген алимент төлеуші болса, төлеу керек болса мысалы, ол жағдай не істейді? Жаңа сізге айтып өткендей, Қазақстан Республикасының неке ерлік зайыптылық туралы кодексінің 139 бабының нормасына сай алимент тапқан табысының және жалақысының мөлшерінен анықталады деп белгіленгенбіз. Рас айтасыз, барлық адамдар біздің мемлекетте жұмыспен қамтылмаған немесе жұмыс жасауға құқығы бар болғандықтан Совет өкіметі кезінде заң бойынша әр адам құқық етуге міндетті болған. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасының конституциясына сай әр адам еңбек етуге құқылы. Яғни оны міндеттеуге негіз жоқ. Осылайша, егер тұлға жұмыссыз болатын болса, борышкер, онда оның жалақысының жоқтығын назарға ала отырып, бұл алимент бойынша берешек сол адамның тұрғылықты мекен жайы бойынша, мысалы Ақмола облысы бойынша, бекітілген орташа жылдық жалақының есебінен бекітіледі. Бүгінгі күні алименттердің санын берешекті анықтау барысында біз осы санға статистика бөлімінің мәліметтеріне сүйеніп 350.962 теңгеден есептейміз. Яғни үкімет сонда уақытша оларға не төлей ма? Жәрдемақы ретінде әлде? Жоқ, сіз түсінген жоқсыз. Борышкер жұмыссыз болса, оның аймамай өндірілетін алиментінің мөлшерін біз жалақысынан есептей алмаймыз ғой. 150 мың теңге емес, 400 мың теңге емес, жалақысы жоқ болғандықтан оның берешегін, яғни қарызын алимент бойынша орташа жылдық жалақымен есептейміз. Ол сонда да төлеуге міндетті ғой. Төлеуге міндетті, иә. Яғни мен жұмыссыз екенмін деп төлемей қоймайды. Сомасын есептеуді сол орташа жылдық жалақыдан есептейді, иә. Түсінікті. Енді сіздер жаңағы алимент төлемей жүрген азаматтарды іздестіруге қатысты кімдермен жұмыс істейсіздер? Бұл бағытта қандай шаралар қарастырсыздар? Айтатын болсақ, соттың нақты қызметі сот бұйрығын шығару алимент өндіру, болмаса сот шешімін шығару алимент өндіру бойынша. Одан кейін сізге айтып отқан өткендей, бұл құжаттар сот орындаушысына жіберіледі. Яғни сот шешімінің уақытылы орындалуы,
борышкерді іздеу мәселесін, борышкердің міндетін нақты атқаруын қадағалайтын бұл сот орындаушысы. Облыстық кәмелетке толмағандардың істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сот әз наурыз мерекесін қалай атауды жоспарлап отыр? Бізде де бірқатар шаралар осы бағытта жүргізіліп жатыр. Бүгін алғашқы қадамымыз сізбен көрісу күнінде дүйім жұртқа алимент бойынша берешекті жаңа жылда болдырмау. Наурыз өзінің түбінде жаңаруды қарастырған. Сондықтан да әр адам ата-ана өзінің міндеттеріне жаңа көзқараспен қарап, жаңа жылға басы бос берешектен аман өтуіне тілек білдіріп, сіздермен бүгін осы кездесуді көрісу күнде, амал күнде жоспарладық. Ертең кәмелет жасына толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған сот Ақмола облысының Көкшетау қаласында бірқатар мектептерінде мейірімділік бағдарламасына сай ата-аналарға кеңес беруді жүргізеді. 17 наурыз біз үшін ерекше күн, шаңырақ күні деп бекітілген. Шаңырақ күні және 18 наурыз ұлттық киім күн екенін ескеріп, 18 наурыз күні кәмелет жасына толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының ғимаратында наурыз күні аталып өтіледі. Бұл күні біз өзімізде Ақмола облысы бойынша интернационалды отбасылар асырауында балалары бар отбасылар да күтеміз, өзімізде наурыз көже береміз. Үлгілі отбасылар. Үлгілі отбасыларды шақырамыз. Одан кейін спорттық ойындар күніне және ұлттық өркениет күніне сай бізде сенбі күні ашық есік күні болып балалардың осы наурыз мерекесіне салған суреттерін тамашалауға шақырамыз. Ой, көптен көп рахмет, Дария Қазбекқызы. Бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Біздің студиямызға келіп, біздің сұрақтарымызға жауап бергенше сізге алғысымызды білдіреміз. Наурыз жақсылығымен келсін. Рахмет сізге. Сізге де келесі кездескенше. Сау болыңыз. Құрметті көрермен қауым, осымен ашығын айтайық хабар аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.